Altai is a land of majestic mountains, raging fast rivers, dense forests and amazing alpine meadows. Geographically, the land of Altai is divided into 4 states. The Chinese part is located in the very north of Xinjiang. It has its own unique features. This is where the great Irtysh River begins. There are 6 near-border districts and 1 large city in Altai. 670,000 people live there. Although officially 38 nationalities live in the Chinese part of Altai, ethnic Kazakhs are the majority here, almost half of the residents. Unlike the Kazakhs from Kazakhstan, the Kazakhs of Chinese Altai are nomadic nation. They move, migrate from place to place, many still live in yurts, and almost all preserve the traditions and customs of their ancestors. The amazing Kazakh nation, together with the most beautiful pristine nature, make up an integral part of Chinese Altai. Aysun. Sağ ol. Nasılsınız da densin mi? Amanı seslerine. İyi olursunuz. Bunu niye beğendiğimiz biz? Adı kim? Yemil. Yemil? Yemil. Jemini diye toğladı. Görüyoruz Cemil'i. This is the Suleymanov family from the small town of Zhemenei on the border with Kazakhstan. There is a big holiday here today, Kurban Night. Aysun oyuncaklar birge olsun. Aysun birge olsun. Açılanlar çeşinler, açılanlar. Ne kaşık? The host served a rich dastarkhan and prepared a national dish, yet for guests. Maksud Khan Süleymanoglu and his wife Umid come originally from China. They were born in the village of Tostali near Zhemenei. They have lived here all their lives, raising 3 children and 6 grandchildren. Mına bizдің өсіп өнген жеріміз Zhemenei toprağı. Biz 3 ұрпағымыз бар. Біз енді бұрын бала күнімізде осы мына тоста ауылдығы, мына қыстағымызда осы тоста ауылдығында оқып, мектепта оқып, одан кейін мектеп бітіргеннен кейін осындай біріміз танысып, біріміз кезігіп, осындай болды. Мына кісі 25 жаста. О кезде. Мен 21 жаста. Содан кейін осындай болды, осыменен танысын осындай бір семья үй болдық. Ұрлататын кісі мен емес, ұрлатқам жоқпын. Оңай аспар жігіт ұрлатам ба? О кезде ондай көп дәстүр жоқ. Тәбір ұрлап кететұғын. Ризалығымен ұзатып береді о заманда. In the past, Maksud Khan was a rural veterinarian. Umid was a housewife. Now they're both retired. But instead of enjoying a well-deserved rest, they are actively working and welcoming guests. The
place where they live is a tourist place. Stone Park, a landmark famous throughout China, is located here. Over the course of thousands of years, nature has endowed the land of Jiminy with amazing stone sculptures. It is easy to see images of turtles, hares, dragons here, and some people see the profile of people or monkeys. In ancient times, people also lived in the caves of Jiminy. It is said that it was here where the first home hearths were found in China. That means this is where fire was first made. The stone park is unique in its kind. Spherical stone sculptures are found only here. Today the park is actively developing and is aiming for the highest category of national landmarks in China, that is 5A. This means that the number of tourists will increase significantly in the coming years. Our characters also put a lot of effort into this, because tourists come not only to look at the stone sculptures, but also to try the unique taste of Kazakh culture. Ара тұрасында қонақ кеп тұрғанда қабылдап тұрамыз, келіп тұрады. Сол енді екеуміз бір шауым шайымызды қайнатып соғып, қонақтарымызға беріп, келіп, бала-шағамыз келіп, осындай енді осы бір жерде отырмыз, мынау тұнық ауа, жақсы жер, саяхат орны мынау. Сонымен осы жерде жасап жатырмыз. Мынау енді біз қазағымыз мынаны өре дейді. Бұған жайғанымыз құрт. Ана тұрған қызыл ірімшік дейді, ана дорбада тұрғанды. Мына тұрғанды ақ ірімшік дейді. Сонымен осындай мына қазақи тағамдар болады мынау. Өз қолыммен жасайым. Umid Kosenkozy made everything in her house herself with her own hands. Carpets, pillows, blankets, everything in the unique Kazakh style. No matter how many years have passed, the two skis on the wall looks like it was embroidered just yesterday. Мынаның міне ойласаң, мына жібі бөтіп болған мен сызыл міне тең. Мынаның бәрін өзің мына қол тіккен нәрсенің өз бейіп белгілі мынау ана базардікінде емес, оқшамайды осың бар қол тіккен нәрсе. Our heroine laughs. Her eyes are not what they used to be. They do not see well. Otherwise, she would have embroidered many more of these two skis for her children and grandchildren. However, Umid not only sews beautifully, but also sings beautifully. And her repertoire also includes old Kazakh songs. And this is the city of Altai, the very heart of the Altai mountains in China. The famous craftswoman Bagdagul Orantaykozy lives here. She has visited 8 countries with her collections of national Kazakh clothing. Осы кәсіпті кішкентайымнан жақсы көретінмін. Анамнан, осы істеп жүрген кезде қасында бірге жүріп, кішкентай кезімнен бастап осы кестешілік өнеріне өте қызықтым. Кейін 98 жылдан кейін арнаулы осындай кәсіпке қарай ойысып кеттім. Bagdagul Orantaykozy's path was not easy. At one time, it was believed that only uneducated, unemployed housewives were engaged in embroidery. That is why Bagdagul's father was adamant about her sewing. Over a cup of tea, Bagdagul recalls her childhood. She was born in the small mountain village of Kurty. Her father was in the military service at that time, and as he got promoted in his career, the family had to move from place to place, different schools, different villages, but there has always been a dedication to the beloved work. Әкем ұнамайтұғын, менің мұндай кәсіп істеуімді, өйткені мен 7 болдың іште жалғыз қыз болдым да, менің қызым оқу керек дейтін, бірақ мен әкемнен ұрда болсындай кесте тігіп,
Ол кісіге қалғанда қойып, енді талай рет ол кісі көріп қалса, отқа сап жіберіп кестелерімді. Осындай пақат істетуге қосылмаған. Енді ол кездерде біздің енді кестешілік деген нәрсені мысалы бір оқыған адамдар істемейді, тек қана семья отбасында ғана бір әйелдердің істейтін кәсібі, сен балам оқуың керек деп ойлайтын. Бірақ түбінде осы кәсіп менің кәсібім болды. Бірақ енді әзірге жеткен жетістіктерімді әкем көретін болса тіпті жақсы болушы еді. Әзір енді бір ұлттың мәдениетін, бір ұлттың киім кешегін, бір ұлттың кестешілік өнерін шын айтқанда еліміздің іші сырты ғана емес, халықараға өзім 7-8 мемлекетке дейін таныстыру арқылы осындай үлкен бәсеке жәрмеңкелерге қатынасып, осындай ұлтымыздың мәдениетін көрсетіп келе жатырмын. In the family of the craftswoman Bagdagul, the art of embroidery is passed down from generation to generation. First, her grandmother embroidered, then her mother did it. They were lucky. They had a sewing machine in their house. Back then, it was a great luxury. Менің шешем сол өзінің анасынан көрген, кейін енді ол кездегі семьялық тұрмыс өте қарапайым болса да біздің үйде тігін машинасы бар болады. Өйткені менің шешемде бір ауылдың ісін сол біздерден ойласаңыз бір ауылда бір-екі үйде ғана тігін машинасы болады ол кезде. Сонда менің шешем осы тігін машинасы арқылы жаңа көптеген киім кие алмай, тігіп кие алмайтын кісілердің киімін тігіп беретін. Сол шешем қызметіне шығып жүрген кезде аралығында мен сол машинаны жүргізу арқылы кішкентайымнан шешем келген кезге дейін ол сымдардың бір балақтарын өзімнің ойым бойынша былай тігіп қоятынмын. Содан кейін осыны шешем жақсы көрді, мені ол кәсібімді істеуге жол берді. Тек оқуыңды жақсы оқы, бірақ бұны да үйренген кесе жақсы істе деп маған өзі кесіп, пішіп беріп жүрді, әкеме көрсетпей. Содан оны мен тігіп шығарып беріп жүрдім. Сонымен менің осы киім кешек тігіп өнерімде, және кестешілік өнерімде шын айтқан алғашқы ұстазым өзімнің анам болды. Қолмен істелген кесте. Мынада біздің енді Жоңқаның үлкен мәдениеті бар. Тарихтарда өздеріңіз көретін шығарсыздар. Мына сауда істейтіндер, мысалы, жағадағыдар көпірдегілерге мұқтаж, көпірдегілер жағаларға мұқтаж деген секілді. Бұған қарап тұратын болсаңыздар, міне көптеген жағаның үстінде базарға кетіп бара жатқан адамдардың көрінісі, сауда істеп бара жатқан адамдардың көрінісі, бір үлкен әсем көпір көрінеді, бір үлкен қала көрінеді. Мына бүтіндей қолмен істелген. Бұл 12 метр. Бұдағы реңнің түрінің өзі неше түрлі рең. Today Bagdagul or Altai has been awarded the title of Begzat Murageri. She is the keeper of the Kazakh cultural heritage. Unfortunately, she was unable to pass on this craft. Bagdagul has 2 children. The eldest son is studying to be an engineer, and her daughter is studying to be a doctor. Neither of them continued their mother's business. Much luckier in this regard was another famous craftswoman, Gulila Imanbekkazy from Koktogay, whose daughter Jaydar decided to follow in her mother's footsteps. Жаңадан шығып жатқан біздің жастықтарымыз, біздің сапаға қоятын жастығымыз. Бұның да түрлі реңі бар. Мына ортадағы кестесінің реңімен мынаны ұйқастырып жасаймыз. Craftswoman Gulila lives in the small Altai town of Koktogay, and she is also Begzat Murageri, the keeper of the Kazakh heritage. But she is rich not so much in embroidery and luxurious dresses, but in her daughter Jaydar, who has become a real treasure for her. Маржамен чегілген мына бүйтіп маржан, енді мына сыртын маржамен бүйтіп отырып төш қылып, тығылып түсіріп шығамыз. Jaydar is 23 years old. She's an ethnic Kazakh and has lived in Altai all her life. Together with her mother, they work in a small workshop where they sew Kazakh national dresses and home furnishings for the yurt. Түрім кішкентайға көрінеді, бірақ да жасым 23-ке келдім. 16 жасымнан бастап осыған қызықтым. Одан бұрын сол сырттай мамамды істегенін көріп жүріп, сырттай жақсы көріп қана жүрдім. 16 жастан бастап қол кіріп, өзім істегенім 16 жасымнан бастап. Осындайды жасайтынмын. Күтігімде осыны жасап, осының ортасын жасап, сырттан кигізбен орап, мұна жібін, енім апам ұршықпен еріп беретін. Сомен өзім өстіп чаптап шығатынмын. Үлкені күтіге түрлі-түрлісін жасағам. Одан бастап ақын осындайға кірісіп, кестесін тігіп, ананда үлкен жездарды жүргізгенді үйрендім. Сол осындай
кітек қол өнерлерден бастап үйреніп жатырмын. Бірі қызыққаным осы қазақтың кестесіне қызықтым. Қазақтың кестесі түрлі болады. Оған тағы түрлі мына реңдер сәйкеселеді. Мысалы, бізді мына кестені тақияға саламыз, күрмеге саламыз, барып мынандай үлкен сырмақтарды істеуге келеді. Осы реңіне де қызық, оюдың осы не үшін былай қарай бұрылады, неге оң жағына қарай бұрылмайды деген осыған қызығып, осыны тауып шығайын деп осыны үйрендім. Although Jaydar works in the same workshop as her mother, she was raised by her grandmother. My mother didn't have time for me, our heroine says with some childish reproach. While the craftswoman Gulila preserved the ancient Kazakh art, her grandmother taught Jaydar Kazakh embroidery and the Kazakh language. Кішкентайына мені апам баққан. Менің шешем осыған қарбалас болып, апам қолында өскен. Апам үйде сол, қызметі жоқ. 80-ге келді. Біздің тамағымызды даярлайды. Jaydar is studying to become a doctor at the local Koktagay University. In the future, she plans to treat people and continue doing embroidery in her free time. Whatever it is, our heroine is sure that she will never be able to leave embroidery. After all, it is an art that was carefully passed on to her by her family. Just as living Altai seems impossible for her because it is her home. Осы Алтайдың жеріне сіңіп қалғанымда, сыртта жүрсемде Алтайдың ауасын сағынам, Алтайдың тауын сағынам. Біздің Алтайдың ерекшелігі, біздің тауымыз биік, суымыз тұнық, ауамыз да тұнық, қысымыз суық болады, қарымыз көп болады, қашан ойнай аламыз, жазымызда ыстық болады. It is possible to understand Jaydar. After all, the land of Koktagay, which is the home of her family and thousands of ethnic Kazakhs in China, is special. Koktagay is the place where the great Irtysh River originates. Irtysh, by the way, is the longest raging river in the world. Its length is a record 4,248 kilometers, of which 525 kilometers it flows through the PRC territory. Getting to the source of Irtysh is extremely difficult, and not only because it is a high mountainous area, but also because it is a border place, located between the People's Republic of China and Mongolia. Access to it is prohibited. Moreover, Irtysh itself does not let curious tourists in. The weather here is so changeable that showers, thunderstorms and squally winds can suddenly fall. Irtysh begins with two small rivers, Kaite and Kuyert, which flow into Lake Irimu. And from Irimu, one large, powerful and fast river Irtysh flows. Altai is also famous for its birch woods. One of the largest is located in the heart of the Altai city. However, in addition to birches, over 2,000 plants grow in the region, 700 of which are considered medicinal. Although there are a lot of plants around, with whole fields of grass and flowers, you can't pick anything here. Altai plants are protected, and the necessary herbs are grown in special gardens.
阿尔泰山一共有2300多种植物，其中700多种都是具有药用价值的。我们阿尔泰山中草药的一些植物呢，它的药物含量非常高。像我们说的黄芪，野生的黄芪是国家规定的2到3倍之高，它的药物含量也非常丰富。The land of Altai is a real health resort. Fertile soil, rich nature, clean water and air, abundance of herbs and plants. All these made Altai very popular among people. Although this is a fairly high mountainous area, in some places difficult to access and impassable, people have lived here for thousands of years. They breed large herds of domestic animals and hunt wild animals. 50就这一个，350只有一个。他手上这咚咚咚咚咚那个。Şamandı. Қазір сондай адамдар бар ма? Бар. Жылыға жаңа ханасы қымылдай хасин сама. Қамы yok. Азыр ана қанастың қасындағы сол жерде қом жақтарда әлі сондай самандар бар дейді. Қамы жылыға бейне ходжу чин сама. Ауырған кезде сол шаманды жағып келеді. Petroglyphs discovered in one of the Altai caves tell us that it was here where man first invented skis. It is incredible, but several thousand years ago, people already learned to make skis. But then they were not intended for sports at all. With the help of skis, the inhabitants of Altai hunted and got food for themselves. Ayaklar, hoş geldin dostları. Hastalanın. Бұл біздің мына адамзат байырғы жылқы терісінен жасалған қашанғаны мұрагер етіп осы жерге жалғастырып жөндеп тұрған біздің орнымыз осы. Ағаштарды әкелгеннен кейін осы жерге бүйтіп ортасынан жарып бөліп, суға салып, мынау 100 градустың үстінде қайнағаннан кейін қайта кеп мынаған иеміз. Мынаған от жаққан мынау су ағашты қайнаған иесеңіз, мынау от ішінен қызғаннан кейін мынау 10-15 минутта кеуіп мына шығып кетеді. Басында мына мұрындық болады. Кигізе салатын. Өйткені мынаны шегелемейсіз, байламайсыз, үстіп тері ғой енді. Сиыр терісінен, басқалай мына жылқы терісі, түйе терісінен жасап аламыз терді. Иілеп. Üstüp tasma örüp alğandan keyin mına sıkıldığı örüp çıkamız ingi bär жерде. Mına bastan bulay örüp oturup mini. Basını ayağına bırak çıkargan. Master Timurgav is Mongolian by nationality, but he lives in an Altai village, and therefore he speaks not only Chinese and Mongolian, but also Kazakh. Several generations of his ancestors have been making skis, and the master also decided to continue the glorious tradition. Ата-бабамыздан бері жалғастырып келіп мұрағып қалған аспаптар, саймандар. Мынау болса ұлы әкемдікі. Менің ұлы әкемдікі. Енді мынау болса өз әкемдікі. Ол кісілер кетті о дүниеге. Олай бізге мұра оқпақпап отыр ғой. Енді мұра дүниедер біздің ұлы әкедерден қалған нәрсе. Мынау ерте заманда. Бәрі. Мұрада көптеген мұра дүниедер енді бәрі сол үлкен кісілерден қалған дүние. Одан кейін қазір мына заман жақсы өзіміз осындай аспап істетіп отырмыз. Мынау бәрі мұраменен мынаны бастырып, ойып, шығарып өндіре береміз. There is no longer a need to hunt wild animals, says the master. And so today he makes skis mainly for tourists. Every year, more and more people visit Altai, and many want to try real skis. After all, you definitely will not find such skis anywhere else in the world. Біреуін кейсеңіз андағына мұна аяғыңыз салыңыз. Сіз аяғыңыз салдыңыз ба, мұнаны кіргізіңіз аяғыңызды. Мұна жаздың кезінде чаңға көп істетілмейді. Мұнаны қолмен ұстамайсыз. Мұнадан алыңыз бұлай. Ана қолтықтың астына келіңіз. Бітті. Енді бітті міне. Ка? Мысли. Ну, было бы здорово с горки спуститься, да? The master also makes small souvenirs so that the memory of Altai remains forever. And in his free time, he plays musical instruments and dances with his friends.
Altai is a great place for livestock farming. Huge herds of domestic animals like sheep, goats and horses are bred here. And not only them. Interestingly, camels have also adapted to the severe climate of Altai. Kazakhs are also involved in camel breeding here. This small Kazakh family from Zhemenei lives and works on a camel farm. In honor of the holiday of Kurbanite, their grandmother came to visit them from a neighboring village. The host served a rich Kazakh dastarkhan. The little girl is especially happy. It is not every day that she has so many guests in her house. Мен Жеменейге келгелі аз уақыт болды. Отбасым бұл жерде емес. Жолдасым қайтыс болған, екі қыз бір ұлым бар. Ұлым осы ортада, екі қыз бір кішкене бір үлкен. Мынау немере. Енді бір немере бар, ол оқуда жат. Ана келген жоқ әлі. 3 немерем бар. Содан мына Бұрылтоғайға барып, жекеге түйе сауды. Жеменей Қобқа барып, жекеге түйе сауды, жеке кәсіпкер болып. Жекелерге майлан. Содан 3 жүргелі 2 жыл болды мына қызушыға. Серіктік құрылып, 3 жүргеге түйе сауып жатыр. The farm where our heroes work has over 6,000 camels. Aitbol and his wife milk the camels and produce shubat. The work is not very hard, but they have to milk 3 times a day. Aitbol and his family were given a small house on the farm. However, they prefer their own home, a yurt. Here, after work, Aitbol's family gathers together to drink tea and discuss family matters. The Aitbol family is very happy with their work. They have a good income and a roof over their heads. It's only the gnats that mar the situation. They have been plaguing this part of the Chinese Altai for several years now. There is no escape from the gnats. The hotter the weather is, the more of them there are. In any case, it is a small problem, says Aitbol's mother. Life in Altai has become much better than before. She has something to compare with. After all, she was born in China and has lived here for over 60 years. Бұрынғы қазақтардың тұрмысы енді біздің менің бала кезімде сол 63-те туғаннан кейін 70-ке жылдарда ортаға кигіз үйге от жағады жерге, ашық от. Соның жарығында отырып чай ішеді, нан жейді. Істесе көже істеп ішеді, сұйық ашпа, істесе соны істеп ішеді. Ішпесе ода жоқ, ет жейді. Ет те көп болмайды ол кезде, аз-аз. Ол уақыттағы тұрмыс сондай. Қазіргі тұрмыс керемет қой. Мінгені машине, мото, бір үйде 2-ден 3-тен машине бар, мото бар. Дияндыңшы бар, балада дияндыңшы айды. Кемпірде чалдай дейді қазір түгел. Қоғамның дамуының ерекшелігі осындай ғой. Aitbol's farm is only 40 kilometers away from Kazakhstan, but our heroes have never been to Kazakhstan. They do not know how modern Kazakhs live. And even if they find out, they will probably be surprised, because many of the customs that they preserve do not exist in Kazakhstan. Осы міне қазақи дастарханымыз, бауырсағымыз, ақшайымыз барлығы өз қалпында. Шайға тұз саласыз ба? Саламыз. Чай саламыз, тұз саламыз, сүт қосамыз, айран сүт ішеміз. Kazakhs in Kazakhstan usually do not drink tea with salt. In China, salted tea with milk and cream is considered a traditional Kazakh drink. The usual dishes are also different. For example, jam, which in our country is served with sugar, is prepared here with salted curd. Сол енді мынау қазақтың дәстүрлі салтынан уарина деген бір тағамымыз енді. Бұны мына қараөрік дейміз, қараөрікті әдемілеп жылы суға жуамыз. Мынау мейіз дейміз, мейізді жуамыз.
құртты жуамыз. Оған кішкене қара шекер, ақ шекер қосамыз. Сосын қайнатып араластырып, бүйтіп араластырып отырғанда мынау құрт езіліп, малта құрт қайлан. Мынаның ана тамы қойыланады міне. Сонымен суытып қоямыз. Бұны чөлге жейді. Чөлдегенде іші чөлді қандырады. Әрі тамақты қуаты күшті, қарында шырмайды. Осындай бір дәстүрлі жақсы тағамдардың бірі енді. Қазақтың енді өзінің қолынан жасаған өз өнері ғой. Perhaps they should visit Kazakhstan at least once to see how much we have in common and how different we are. Our heroes admit that they would really like to go to Kazakhstan, and perhaps they will go soon. After all, thanks to the visa-free regime between our countries, it is much easier to do this now than before. Speaking about the Chinese part of Altai, the beautiful city of Shengel should also be mentioned. This city is located on the border with Mongolia and is famous for its singers and dancers. Shengel is nicknamed by the people as the territory of Akhins. Aksayuli is one of the most famous musicians in Shengel. He plays several ancient Kazakh instruments at once: kobys, dombra, shankobys, sыбызгы, kılkobys. It is interesting that Meyranbek started his career as a professional dancer, and only after graduating from university, he decided to devote his life to music. However, our hero has loved music since his childhood. Bala gününde sol әкем таңертең ерте радио тыңдайтын әдеті бар, ерте тұрып. Сол кісі радионы қойып қояды, сол кезде радиодан керемет жаңағындай домбыраның күйлері, сыбызғының күйлері шығып жатады. Мен алғаш сыбызғының дауысын естігенде кішкене күн бір қорқатымын. Бұл не деген қандай дыбыс? Кейін құлағым үйрене келе бұл нәрсені мен үйренуге әуесім ауды. Кейін сол өзім көптеген нәрселерді, көптеген материалдарды тыңдап жүрдім. Семьямда енді өнерлі отбасы болмаса да, менің осы азғантай әуесіме қолдаушы болды. Кішкентай ағаш домбыраға дейін алып берді бала күнімде. Жанға чертіп отыратын жерімнен. Осындай кішкентай күнімнен әуестен кейін осы үйірмеге келгеннен кейін осы ағаларымды көріп үйрендім. Today, Meyranbek not only plays ancient Kazakh instruments beautifully, but also offers his own ways to develop traditional Kazakh art. He believes that traditions are not structures frozen in time. They must be updated and filled with new content and sound. Мен бір атам айтушы еді, әр жол қобыз тартып отырғанында, осы қобыздан көңілді нәрсе тартуға болмайды ма? Бұл қобыз деген нәрсе, ыңғай қайғылы нәрсе тарту керек па, ақыр дүние тарту керек па деген бір сөз есімде қапты да. Неге болмасқа? Бізде қобызбен көңілді, ритмді, жігерлі, рухты нәрселер ойнауға болады ғой деген идеямен арғымақ деген күйді жасадым. Енді чаңқобыз да солай. Мен естігенде чаңқобыз оркестрде тек бір ритм ұрып беру ретінде қарапайым тартылу стилінде естіп жүрдік. Кейін оған мен жаңағы әртүрлі тарту техникаларын сіңірдім. Рулеп тарту, сорып тарту, тілмен көмекейлі бірлестіріп, өз орында ұстап қалу, ұзынды қысқалы дыбыстарды зерттеп,
чаңғобыздың да жаңағындай әртүрлі ойнау техникаларын тапқырларын деп ойлаймын. Speaking of Karajorga, it is interesting that in China it is the most popular Kazakh composition and dance. If Mirembek is the best musician in Altai, who can perform Karajorga in literally all Kazakh instruments, then Zalziya Bazarbek Kızı is the best dancer in Altai. Although she is well over 60, she still dances beautifully. By the way, wedding celebrations in China are strikingly different from those in Kazakhstan. Here, it is customary to perform Kazakh folk songs. There are no jokes and games that are typical for Kazakh feasts. Everything is very serious and filled with deep meaning. You won't find such a rich shashu in Kazakhstan either. Throw candies so that the newlyweds' life will be sweet and cloudless. Here they also serve yet. Don't confuse it. Altai yet is not our usual Kazakhstani beshbarmak. There is no dough or potatoes here. Various spicy Chinese salads are served with meat. Also, there are many elements of Uyghur cuisine. The most interesting thing is when Kazakhs in the Chinese Altai sit down to eat, because they eat with chopsticks. And this is also a unique feature of Chinese Kazakhs' life. Nevertheless, Kazakhs in Altai believe that they have perfectly preserved the original Kazakh traditions. For example, according to Zalziya Bazarbek Kızı, Karajorga cannot be performed this way in Kazakhstan. Енді мен мына жерде Қазақстанның бүтін өнерін әніне, күйіне өте мойындаймыз, керемет. Бірақ биі танымаған. Қазақтар қазақ Каражорға біле алмайды. Мен осыңында торап дойыңнан, дойың дейміз ғой, 41 балалардың Каражорға білегенін көрдім. Жылағым келді ғой, жүрегім ауырып кетті. Каражорға бір қазақтың өзі тұрмысында, қуанышында сондай бір көңіл күйлерін бейнелеген би. Бұл тоқымдай жерден билеуге болады, тоқымдай. Бұл аттың үстінде де билеуге болады. Бұның Каражорға болып атануы біздің қазақ қара деген нәрсені өте ұлы санаған. Өйткені қара шаңырақ, қара өлең, қара тау, тағысы тағылар. Енді осы Каражорғада осының ішіне кіріп бір ұлы есімге ие болған. Zalziya has been dancing since she was 10. Her father was her first teacher. He always dreamed of his daughter shining on stage. Unfortunately, her father passed away early and was unable to see his daughter become one of the most famous and sought-after dancers in China. Our heroine has been dancing for over 50 years. She has dedicated her entire life to dance. She has taught about 50,000 people. Thanks to her, today 80% of Shingel residents know how to dance Karajorga. And these are not only Kazakhs, but also Han, Mongols, Uyghurs, Sibo. In 2009, under her leadership, a Guinness record was set here. 10,000 people simultaneously performed Karajorga. 2009 жылы Guinness рекорд дейміз, біз Каражорганың бүтін дүние таниды қазір біздің Чыңгыл халқы. Guinness рекордын жараттық, соның режиссері болдым. Сол кезде сағат 8-де келем, түнгі сағат 8-де қайтам. Күні кешке дейін үйретем. Бірақ та мен онда чарчап көргем жоқ. Қиналып көргем жоқпын. Осыны үйреткен сайын, осыған істеген сайын бір түрлі маған жігер береді. Ол деген не десем, әкем деп ойлаймын енді.
мен енді ондай бір атым шығады, әртіс болам, ана болам, мына болам ойлағам жоқпын. Болды, кішігірім болса да, Зәлзия Базарбек қызы деген саханада жүрейін деп, осындай ұрпақты шығарайын. Өзім істей алмаған, әкем істей алмағанды ұрпақ арқылы шығайын деген ойға кеп, осы жұмыстармен алыстым. Өзім қара жолғаны 10 жасымда бидегім әзір 50 жыл, 62-ге келдім. Zalziya Bazarbekkazy plans to publish a book about Karajorga and write in detail about what dance should be like on stage, at home, at toy party, how girls and boys, children and old people should dance. Zalziya would like to dedicate this book not only to the Kazakhs living in China, but also to us, the Kazakhs living in Kazakhstan, so that we do not forget our common traditions and our very ancient and very beautiful dance. Olmasa bildim senden gelmeydi. Pozitif köylü giymese kızdım senden gelmeydi. Bulgar etti kostaban, konuşan kayrı tastaban. Aspaban da saspaban, toydun senden bastaban. Karga lorga lorga ay, lorga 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 ay. Karga lorga lorga ay, lorga lorga.